Шығыс Қазақстандық кей мұғалімдер қайта даярлау курстарын мәжбүрлі түрде оқып жүр. Облыстың аудан мен қалаларындағы ұстаздар дәл осылай деп біздің арнамызға шағым айтты. Бір қызығы 700-ден астам оқытушыны 7 ай бойы оқытпақ болған білім басқармасының бұйрығы жоқ болып шықты. Мәселенің мән-жайын әріптесім Жан Болат Санияз анықтап көрді. Мұғалімдердің наразылығын тудырған курс 2022-2024 жылдарға арналған Шығыс Қазақстан облысының көп тілділікті дамыту кешенді жоспарын іске асыру аясында өтпек. Жоспарға сәйкес ұстаздар тілді оқыту әдістемесін жетілдіру мақсатында Өскеменге даярлық курсқа шақыртылған. Осыдан кейін курс қисынсыз деген мұғалімдер білім басқармасының қызметкерлері қолымызда дипломымыз бар болса да мәжбүрледі деп шағымдануда. Олар мектептерінің атауын тіпті аты жөндерін қорқынышпен атады. Бұл осы шағымдарынан кейін мектеп басшылығы немесе одан да жоғары тұрған қызметкерлер тарапынан қысым болатын айғақтайды. Яғни кері байланыс жоқ, тек бұйрық бар. Осылайша үрейленген ұстаздардың алдағы жайы не болары белгісіз. Ал курсты ұйымдастырушылар оқу үшін әр мұғалім 130 000 теңге төлеулері тиіс деп міндеттепті. Мұны да білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің өкілдері заңға қайшы деді. Бізге де келді, жаңағы шағымда түсті, мұғалімдер өздері де келді, ауылды жерден келді. Жағдайымыз қалай болады, бізді мәжбүрлеп жатыр 130 мыңға жаңа курстан өтпесек, жазда жұмыстан шығасыңдар деп айтты. Әрине, біз олардың қорғауына тұрдық, өйткені бәрі заңды түрде болу керек. Мәжбүрлеуге ешқандай олардың ешкімнің қақысы жоқ. Аймақтың орыс тілді мектептерінде қазақ тілінен сабақ беретін 1255 ұстаз бар. Олардың 761-інің дипломында қазақ тілі мен әдебиеті факультетін тәмамдады деп жазылған екен. Сондықтан орыс сыныптарына тіл мен әдебиетті үйрету үшін қосымша сертификат қажет деп түсіндірді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ шағымданушылар да жоқ деді. Ондай нәрсе мен естімедім. Егер бар болған жағдай болса, ашығын айтсын. Бір күні установочный сессия деп алғашқы сессиясы өтеді. Жоспарлап отырмыз февральдың бірінде. Ешқандай мәжбүрлеу деген жоқ. Мәжбүрленген мектептің басшылары болса, тағы не болса, онда ашығын айтсын. Осындай болып тұр деп. Әр педагог 5 жыл сайын біліктілігін арттырады. Оған білім министрлігі тарапынан арнайы ақша бөлінеді. Ал мұндай курстарға қаражат қарастырылмаған. Сондықтан бұл курстың құны 130 000 теңге деп бекітіліпті. Оны оқу, оқымау мұғалімнің өз еркі. Жұмыстарына да еш кедергісі болмайды. Облыстық білім басқармасының мамандары ұстаздарды жаппай тестілеуден өткізуді де жоспарлаған. Ондағы мақсат мұғалімдердің білім деңгейін анықтау. Білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы бұл әрекетте заңсыз дейді. Ал курстан өтуге мәжбүрледі деген мұғалімдердің көбі аттарын атап арыздануға қорқып жүр. Шығыс Қазақстаннан Жан Болат Санияз, Атамекен бизнес арнасы.